Ақтөбе қаласы нөмірі 28-ші орта мектебінің 9-ші А сынып оқушыларының орындауында Ыбырай Алтынсарин «Дала қоңырауы» қойылымы. Ассалому алейкум, Сипан Сипанович. Уағалейкум ассалам, Ыбырай. Я, келген жөнің не? Қазақтардың мені күтіп жүрген үміті зор. Әсіресе жақсы адамдар өз балаларын мектепке беруден талап. Қазақ халқы қарапайым, жастар оқып білім алу тиіс. Ауыл балаларын жинап мектеп ашпақ ниетім бар. Соған сіздің қолыңыз қажет болып тұрған. Қазақтарға оқудың не керегі бар? Одан да үйлеріміздің төбелерін бояды. Қабырғаларына арқан дұрыс емес пе? Мен бұныңызбен келіспеймін. Қазақ халқы дарынды, талантты халық. Жастар оқып білім алу тиіс. Сауатты ол қаз жазуы тиіс. Қазақтарға оқу оқып мектебін ашқанша жайғанын балып малын бақсын. Мен мектеп ашуға рұқсатымды бермеймін. Мен қайтсем де мектеп ашуым керек. Ассалому алейкум, ассалам. Уағалейкум, ассалам. Аман кейін, Абрай. Жайын жүрсің бе? Үйінде аралап, оқуға балай жүрген жүрген едім. Бейт, неме денісі бенісі? Жасып қояйын. Қойшы, қайда оқу? Не пайдасы бар оның маған? Одан да малын бақсын, қойын көбетсін, кесе тамақ, кесе киімі бар. Оқуда не пайда? Жоқ, бермейін маған. Әй жүрді, тұрыңдар ба, қойдай бекпенді. Жарайды. Ей, ақсақал. Жастар оқып білім алған несі? Ей, ақсақал. Жақсы, сау болыңыз. Бүгін күн суық ау, күздерде түйме? Солай ау, сен. Ассалому алейкум, ақсақал. Уағалейкум ассалам, Ыбырай, қалайсың? Амансыз ба, әже? Амансың ба, шырағым? Күйлі қуаттысыз ба? Иә, балғожан немересі сен екенсің ғой. Ал балам, келген жөніңді айтам. Ей, ақсақал, үй далалап, оқуға бала жинап жүрген жайым бар. Күзде қазақ мектебін ашпақ ниетім бар. Немереңізді беріңіздер, мектепке келіп сауатын ашсын, білім алсын. Ай балам, жақсы іс бастапсың. Бұлақ көрсең көзіңді аш деген қазағым. Ал мен екі немеремді жас. Күн бойы асық ойнағанша өзің сауатын ашсын. Аттары Асылхан мен Әміржан. Жасым аты, жасым. Берерім баламды. Көктемде сламшыбайдан екі қоз алып, балам бір жылық бағады деп кесіп қойған едім. Қап, мына көкедейлік, жете жетпестік әй. Келесі жылы мектебіне жазып қой. Келесі жылы міндетті түрде беремін. Жақсы апа, жазамын, міндетті түрде жазамын. Ал ең жақсы, аралайтын екі бар. Ал балам бағамды үйретсе, қолымды жер. Бүкіл қазақ елінің ұстазы болып, бастаған ісіне Алла сәтін берсін. Әу. Әу. Аман бол, шырағым. Амансың ба, балам? Сәлеметсіз бе, апа. Сен осы жұрттың бәрі айтып жүрген Ыбырайымсың? Иә, апа, мен. Сені мектепке бала жинатады деп естіп едім. Менің де екі немерем жазып қоя ғойшы. Жақсы, апа, болды. Аттары қалай болды? Аттары демірсің. Бекболат пен Бейбарыс. Жаздым, апа, жаздым. Аман бол, айналай. Ісіңе береке берсін, алам. Сау бола ғой. Сау болыңыз, апа. Рахмет. Аса қайырлы Николай Ильменский. Осы жылы, яғни 1864 жылы, январдың 8-ні күні менің көптен күткен ісім орнына келді. Мектеп ашылды. Оған 14 қазақ баласы келді. Бәрі де жақсы, есті балалар. Мен балаларды оқытуға, қойға шапқан аш қасқырдай өте қызу келістім. Бұл балалар оқи білетін, және орысша, татарша сөйлейтін болды. Сәлеммен, Ыбырай Алтынсарин.